Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, эфирде бірінші қарағанды телеарнасының ақпараттар қызметі студияда Қайрат Айдашев. Тілшілер дайындаған жаңалықтармен таныс болыңыздар. Қаламызда 4 айдан бері жалақысын көрмеген бір топ жұмыскерлер бүгін наразылыққа шықты. Қазір 25 менде сот болады, мен квартирадан шығарылдым. Үлкен төлей алмай жатырмын сол кредитті. Бас бостандығы шектеулі азаматтар өздеріне берілген заң аясындағы мүмкіндікті бұзып темір тордан бірақ шықты. Қарағанды облысында қар құрсауынан 200-ден астам адам құтқарылды. Атап айта кететін болсақ, осындай оқиғалар бізде Жаңарқа ауданында, әсіресе Шет ауданында, Ақтоғай, Балқаш қалаларында, Жезқазған жағында көптеген оқиғалар болды. Қаламызда 4 айдан бері жалақысын көрмеген бір топ жұмыскерлер бүгін наразылыққа шықты. Гидрокарбон сервис ресурс мердігер компаниясы 100-ге жуық құрылысшыларға айлап бақыр тиында төлемеген көрінеді. Біршама мекемеге шағымданып, табан тоздырғанымен оң нәтиже шықпады. Шыдамы шегіне жеткен жұрт мұңын бүгін басшыларына біздің телеарнамыз арқылы жеткізуге тырысты. Жұмыскерлердің құрылыс алаңын торуылдап жүргеніне бірнеше ай болған. Алыс ауылдан нәпақа іздеп келгендердің саны 100 адам. Құрылыстың мердігер болған гидрокарбон сервис ресурс компаниясы белгілеген жалақысы 70 мыңға жуық. Көбі пәтер жалдап тұратындықтан ақшаны бір жағына тартса, екінші жағына жетпейтін мардымсыз ақы бүгін атымен жоқ. 4 айдан бері бақыр тиін көрмеген жұрт қаржыдан қысылып қарызға белшемізден батуға мәжбүрміз дейді. Айтуларынша тіпті жаңа жылда балаларына сыйлық алуға да қауқар болмады. Төрт балам бар мысалы менде, қазір төрт балам отыр. Мысалы бізде съемный квартира бәрімізде, кредиттарымыз бар, соны жауа алмай жатырмыз. Мен 4 ай болды. Қазір 25 менде сот болады, мен квартирадан шығарып жатыр. Үйткен төлей алмай жатырмын сол кредитті. Бір адамға мында айлық төленген жоқ әлі. Істелген жұмыстарына міне балалар жүр. Біздің артымызда қаншама балалар тұр мына жерде. Біреу алған жоқ. Бәрінің семьясы бар. Кредиттары бар, үйлеріне төлейтін. Жүрміз сол ақшамызды алмай, кімге айтатымызды білмейміз. Соцзащита департаментке бардық, олар біреуге жібереді Нұротанға. Нұротанға бардық, акимат, ешқандай шара қолданбайды. Майқұдықтағы 130 пәтерге белгіленген 5 қабатты тұрғын үйдің құрылысы былтырғы жылдың тамыз айында басталған еді. Жоспар бойынша барлық жұмыстар маусымда аяқталуы тиіс. Алайда бір айдың шамасында жұмысқа шықпаған наразы топ жалақыны бермейінше жұмысқа шықпаймыз деп отыр. Тіпті ақырғы шараларға баруға дайынбыз дейді олар. Таңға барып, прокуратураға барамыз ба? Енді қайткен дегенге қаңғызалымыз керек қой. Бұлар енді мазақ қана ғой бізді. Бишетінде рабретті ұстаған ғой, рабсыз ба ғой. Сол айтады ғой енді. Басқа қалай деп ғой. Но мы сказали, пока нам не выплатят деньги, вот сколько нас есть человек и завтра соберутся, мы не дадим здесь работать, пока нам не выплатят наши денежные средства. Вот. Бүгінде гидрокарбон сервис ресурс компаниясының жұмысшылар алдындағы тек жалақы түріндегі қарызы 30 миллион теңгеге жетіпті. Айналдырған 70 мыңдарын сұрап барғандарды күнде ертең деген құрғақ уәдемен тойдырған басшылық кейіннен тіпті сөйлесуден де қалған. Бұл каждый раз бізге түсіндіреді вторник пятница. Мені жақ келе жатыр, мені түсейін деп жатыр. Ертең келе жатыр. Жоқ қой мұнда. Жоқ па? Бұзаларды біз өзіміз таппай жүрміз. Бір аптадан бері. Ал тапсырыс беруші Қазақстандық ипотекалық компаниясының өкілі елдің жалақысын есепшотқа аудардық дегеннен танбады. Барлық кінә арада жүрген мердігерден дейді олар. Біз барлық ақшаны есепшотқа аудардық. Бізден ешқандай кінә жоқ. Олар бұл мәселені өз ара мердігер компаниямен шешсін. Біз бәрін төлеп тастағанбыз. Жалақыға қолы жете алмаған жұрт басшылықтың құрғақ уәдесінен әбден жалықты. Қайтсе де тиісті еңбекақы қолға тимейінше құрылысшылар жұмыстарына кірісер емес. Мейрамгүл Салқынбаева, Ғабиден Құрышбеков, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Бас бостандығы шектеулі азаматтар өздеріне берілген заң аясындағы мүмкіндікті бұзып темір тордан бірақ шықты. Олар күндіз жұмыста, кешке үйлерінде болулары тиіс еді. Сонымен қатар қоғамдық орындарда тәртіп сақтап, ащы суға әуестенбей өздеріне берілген шектеулі міндетті бұлжытпай орындауы қажеттін. Алайда айыпты азаматтар сот сенімін ақтамай, ішімдік ішіп, тіпті тіркеуге қабылдайтын инспекторларды балағаттап, қол жұмсауға дейін барған. Николайдың жасы не бары 20-да ғана. Десе де бұғанасы бекмей жатып, үш рет сотталып үлгерген. Енді пайдасыз көз жасын көлдетсе де, оның қолына бүгін темір білезік тағылды. Өйткен азамат жазасын өтеудің бекітілген тәртібінен жалтаруды тоқтатпаған. Сондай-ақ сот орындаушылары берген мүмкіндікті ескермеген көрінеді.
осужденного в Конде. Считаю, что представление подлежит удовлетворению, поскольку осужденный Конде для себя должных выводов не сделал, нарушил условия отбывания наказания. Прошу суд удовлетворить. В дальнейшем, говорит, я, говорит, не хочу, говорит, я уже не хочу так, говорит, лежать, говорит, сколько можно. Нет, ну и в дальнейшем, я смотрю, он же... Он продолжал выпивать спиртные напитки, постоянно в нетрезвом виде. Октябрь ауданындағы сот отырысында бас бостандығы шектеулі түрде жазасын өтеуші тағы екі тұлғаның ісі қаралды. Олар қылмыстық атқару жүйесі инспекциясының тіркеуінде тұрған. Бұл аталған санаттағы тұлғаларға бақылау күшейтіліп, уақытылы олардың тұрған жерін анықтаған. Мысалы, 30-дағы Игорь есімді азаматтың анасы мен қарындасы бар көрінеді. Азаматтық некедегі әйелі де бар. Соған қарамай, Игорь Фартук өзіне жүктелген міндеттерді орындамай, темір тордың ар жағына 5 айға кетті. Жазаланушы ашшы суға тойып алып, көршілеріне маза бермеген, тіпті өз үйіне де бас сұқпай жұмыс істеуге де ұмтылмаған. Ал Төлеутай Асқаров олардың қылмысын жасырып, жақсылығын асыратын мемлекет тарапынан бекітілген қорғаушы. Дополнительная инспекция в отношении моего защитного факту Игоря Викторовича. Я считаю представление отказать. Факту Игорь Викторович проживает с матерью. Он официально работает. По месту жительства характеризуется удовлетворительно. На основании изложенного прошу суд отказать. Ал үшінші іс Наиль Гариповке қатысты болды. Әкімшілік қылмысты жасаған азамат өзінің денсаулығының кемістігін пайдаланып, сотқа қарсы құқығын бұрып отырды. Бас бостандығы шектеулі Наильдің жағдайын ескеріп, судья Мәулет Жұмағұлов оған тағы бір мүмкіндік берді. Административное правонарушение он не совершал. Поэтому, Гарипов, вы уж там лечитесь. Да не, я пойду работать. Лечитесь, идите работайте. И не нарушайте, вот с учетом того, что незначительные совершенные нарушения. Адамға мүмкіндік бірақ рет берілетінін Игорь мен Николай түсінбесе керек. Бірі 5 айға, екінші 2 жылға бас бостандығынан айырылды. Оның екеуіне сот шешімі бойынша бас бостандығын шектеуді бас бостандығынан айыру жазасына Фартук 5 айға және Кондяны 2 жыл. Екі жылға бас бостандығынан айыру жазасына тартылды. Үшінші материал бойынша Гариповты, яғни оны ауру деп санауына байланысты, сот шешімі бойынша оған мүмкіндік берілді. Осы олар біздің инспекция бойынша ауыр және аса ауыр қылмыс бойынша жазасын өтеп, оларға сот мүмкіндік беріп, мүмкіндік берген, сол мүмкіндікті олар ақтаған жоқ. Олар енді бір ай ішінде апелляциялық сотқа шағымдануға мүмкіндіктері бар. Бұл азаматтар темір тордар тәртібін түзеп, жанұясы мен бостандықтың қадірін білсейгі. Гүлназия Мирханқызы, Олжас Ғаппасов, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Құрметті көрермендер, алда шағын жарнамалық үзіліс, бізбен бірге болыңыздар. Кенялық Долина Нанди шайының дәмін татып, рахатқа бөленіңіз. Долина Нанди. Тамаша таңдау сіздің еркіңізде. Былтырғы жылдың қазан айында қаржы полициясының қызметкерлері 420 теңге пара алу кезінде күдіктіні құрықтады. Ол мемлекеттік сәулет құрылыстық бақылау және лицензиялау департаментінде бас маман қызметін атқарған. Айыпталушыға қатысты тағы да 24 іс қозғалған, оның ішінде 6 пара алу, 2 алаяқтық істер бойынша да жауап бермек. Сонымен қатар ол азамат жұмыспен қамтуды үйлестіру және әлеуметтік бағдарламалар басқармасы басшысының орынбасары қызметін атқарған уақытында да туысының атына заңсыз шаруашылық ашып, құрықталғанға дейін жұмысын жалғастырған.
Такмурзина қатысты тағда 24 қылмысты күз қозғалды. Оның ішінде пара алу, пара алуға әрекет ету алаяқтық, заңсыз жолмен келген ақша қаражатын заңдастыру, лауазымын асыра пайдан алу, кәсіпкерлік қызметке заңсыз араласу фактісі бойынша қылмысты күз қозғалды. Жедел іздестіру шараларын барысында Такмурзинын өткен жылдың 42 қазан аралығында жеке кәсіпкерлерден жалпы сомасы 41 мың ақша доллары көлемде пара талап еткен. Қарағанды облысында қар құрсауынан 200-ден астам адам құтқарылды. Аталмыш оқиға ағымдағы айдың 21-нен 23 аралығында тіркелген. Алматы-Екатеринбург тас жолының бойында 3 километрге жетпей автокөлік кептеліс орын алған. Сондай-ақ Қарағанды облысындағы Ақсу Айолы кентінде 7 жеңіл автокөлік қар құрсауынан шығарылып, 25 адамға арнайы көмек көрсетілді. Осындай жағдайлар Жаңарқа, Сакаров, Жезқазған аймақтарында да тіркеліпті. Қарағанды облысы бойынша 200-ден астам адам осы 3 күннің ішінде құтқару операцияларының арқасында құтқарылды деп айта аламыз. Құтқару операцияларына тек қана Қарағанды облысының төтенше жағдай департаменті ғана емес, сондай-ақ Қазавтодор, жол полициясы, жергілікті әкімдіктер және де мынау ауыр көліктері бар фирмалар жұмылдырылды. Атап айта кететін болсақ, осындай оқиғалар бізде Жаңарқа ауданында, әсіресе Шет ауданында, Ақтоғай, Балқаш қалаларында, Жезқазған жағында көптеген оқиғалар болды. Қалалық әкімшіліктің ұйымдастыруымен шаһарымызда өткен сенбіде жәрмеңке өткізілді. Сауда орындарындағы ауыл шаруашылық өнімдеріне тұрғындардың қалтасы көтеретіндей арзан баға белгіленген. Облыс әкімінің тапсырмасымен игілікті іс наурызға дейін жалғасын таппақ. Жәрмеңкеде ет, сүт, жұмыртқа, көкөністер, тағы басқа азық-түліктер сатылды. Қуаныштысы сол саудагерлерге салық салынбай, шаруа қожалықтары өз өнімдерін делдалсыз тікелей саталады. Аталмыш шара қаламыздың үш сауда нүктелерінің маңында, сонымен бірге Пришахтинский, Сұрыптау елді мекендерінде ұйымдастырылды. Ауылдан ауыл шаруашылығы фермерлер, хозяйствалар келіп тұр. Өзінің продукциялары бағасы 15-20% арзан базардан. Арзан ауыл шаруашылығы өнімдері қала тұрғындарының көңілінен шықты. Бағасы да қолжетімді. Базар құнынан 15-20% арзан. Дүкендердегі заттардың құны күннен күнге өсе түсуде. Ал бұл жерде қариялар алыстан арбаламай-ақ жақыннан төмен бағамен сатып алмақ. Қол жетімді товарлармен қамтамасыз етуге әрі қарай жүместен жұмыс жасай береді деп ойлаймыз. Биыл қаламыздың 80 жылдығына қарсы бұл жүргізіліп жатқан үлкен жақсы мақтаралық шара деп ойлаймыз. Көп рахмет. Баға арзан болғанымен көкөністердің сапасы нашар, сүзген тұрып қалған саудагерлер мүмкіндікті пайдаланып сапасыз өнімдерін сатуда. Плохое. Картошка плохая, лук плохой. Бағалары жақсы, құны төмен. Тек көкөністерін сатып алуға келмейді. Картоп, пияздар дымқыл тартып тұр. Бұл менің ойымша дұрыс емес, әкімшілік келешекте осыны ескерсе. Бұл шараны өткізу наурызға дейін есептелгенімен, қазіргі жағдайға байланысты азық-түлік бағасын ұстап тұру үшін одан әрі жалғаспақ. Жаңабек Нарып, Қайрат Рашитов, Ернұр Жомарт, 1-ші Қараған телеарнасы. Жаңалықтарымыз одан әрі жалғастырамыз. Қарағанды қалалық жастар ісі жөніндегі орталығының ұйымдастыруымен «Менің қаламның құрдасымен бір апта» атты акция ұйымдастырылды. Шараның қорытындысы Нұркен Абдіров спорт кешенінде жалғасты. Онда жастар қала құрдастарымен сұхбаттасып, пікір алмасты. Шаһарымыздың белсенді жастары қаламен бірге жасасып келе жатқан қарттардың шаруаларына көмектессе, кейбірімен спортқа бірге дайындалған. Ал өмірдің қиын қыста өткелдеріне өткен қариялар болса, көрген білгендерін жастарға үйретіп, сын сәттерде сүрмеуге ақыл кеңестерін айтты. Сонымен қатар колледж студенттері қарияларға тәтті тағамдар даярлап, интернеттен қала құрылысының қалай басталғаны туралы бірге отырып ақпараттармен танысты. Игілікті іске 80-ге тарта адам тартылған. Тек қана сый тартып қойылмады, сонымен қатар адамға аса бөлінің өзі үлкен қымбат сыйлық болып табылады. Сондықтан да біз осы акцияны ұйымдастырдық. Бұл апталық қала әкімінің орынбасары Ирина Любарскаяның бастамасымен жүзеге асты. Қаламыздың 80 жылдығына орай өткізілген акция қарттардың көңілінен шықты. Ізгіліктің ұйытқысы қазыналық қарттарға арналған аталмыш шара жас ұрпаққа үлгі өнеге болып қалмақ. Қатысушылардың барлығына алғыс хаттар тапсырылды. Жаңабек Нарф, Олжас Ғаббасов, Ернұр Жомарт, 1-ші Қараған телеарнасы. Қарағандының белсенді жастары Қазақстан 2050 бағдарламасын талқылады. Пікірталас Нұр Отан партиясының қолдауымен ұйымдастырылған. Кезекті отырыста еліміздің 2050 жылға дейінгі даму жүйесінде жастардың рөлі маңызды екенін атап өтті.
Пікірталас алаңында өткізілген отырыс мақсаты Қазақстан 2050 жолдауына әлеуметтік жауапкершілік азаматтық ұстаным мен қарауға жас ұрпақтың белсенділігін арттыру. Жолдауды жан-жақты талқылауға білім, мәдениет, медицина және экономика ұйымдарының мамандары келді. Көптеген көкейдегі сұрақтар кеңінен сарапталды. Елбасы жолдауының толыққанды нұсқасын әрбір азаматқа хабардар етуге осы жиынның маңызы өте зор, дейді қатысушылар. Біз жастармен жұмыс істеп отырмыз бүгін. Бұл былайша айтқанда диалогтық алаң. Бұл жерде сұрақ-жауаптар болады, викторина болады. Жастар өзінің стратегия бойынша ойларын айтады, білгенін айтады. Бұл жалпы шара біздің негізгі мақсатымыз осы жолдауды насихаттау және халыққа жеткізуге бағытталған. Ұйымдастырылып отырған жиынға жастар тарапы белсенді атсалысты. Қоғамдық пікірталас барысы әрбір қатысушыға өзіндік әсер қалдыратын анық. Жиын соңы қатысушылардың алғыс хаттарымен марапатталумен аяқталды. Гүлназия Мирханқызы, Қайрат Бейсенай, Жолжас Ғаппасов, Ернұр Жомарт, бірінші, Қарағанды телеарнасы. Қарағанды қаласының 80 жылдық мерейтойына орай Қарағанды Арена мұз айдынында Қазыбек би ауданы әкімінің кубогы өткізілді. Әкім кубогын 4 команда сарапқа салып, өзара жүлделер үшін таласпақ. Толығырақ тілші бейнематериалында. Қарағанды облысында хоккей спорты ерекше қарқынмен дамуда. Оған дәлел Сарыарқаның жоғары хоккей лигасында жеткен жетістіктері. Арқалық команда сонымен қатар жергілікті спортшыларға ерекше көңіл аударуда. Қазыбек би әкімдігімен бірлесіп дүбірлі дода ұйымдастырды. Бұл өте күшті жеңіс. Спортта осал командалар болмайды. Тек мықтылар ғана жеңіске жетеді. Жиналдық, намысқа тырысып жеңдік. Қақпашының да көмегі зор болды. Бұл жарысқа Қарағанды, Мамыр, Берен сияқты әуесқой командалар қатысты. Тағы бір айта кетерлік жайт, Сарыарқа хоккей клубының директоры Арғын Нығматулин берендіктер сапында өз ойынын көрсетіп, команда жеңісіне үлес қосты. Сегодня 23 февраля 2014 года состоялся финал. Бүгін 23 ақпан күні ардагерлер мен әуесқойлар арасында өткізіліп жатқан турнирдің ақтық бәсекелері өткізілді. Бұл шара Қарағанды қаласының 80 жылдық мерейтойына арналған. Бізді Сарыарқа хоккей клубы қолдады. Оның ішінде Арғын Нығматулиннің үлесі зор. Кубоктың тартысты өткені сөзсіз. Финалға жеткен 4 команданың арасынан мықтыны анықтау қиынға түсті. Табандылық танытқан Қарағанды хоккей командасының бағы жанып, алтын жүлдені қанжығаларына байлады. Талғат Халиұлы, Ғабиден Құрышбеков, Ернұр Жомарт, бірінші Қарағанды телеарнасы. Аптаның басында, яғни дүйсенбіде келіп түскен жаңалықтардың реті осындай болды. Егер де қандай да бір қызықты да маңызды ақпараттарыңыз болатын болса, редакциямыздың 42-06-49 телефонына қоңырау шалдым ұқпаңыздар. Мен өздеріңізбен қоштасамын, амандықтар жүзесейін.